300 сондай саттық басында ше. Күніне. Қазір енді Жаңаурғанда 25 магазин, Шелде 40 магазин, 1000 сатып отырдық. Одан кейін нанда артықшылық бар деді да. Ол қарапайым нанды қолдана берсеңдер не болар еді? Майонез жаңа сепкен деген соус қой. Исі де әдемі шықты. Ол жаңа соусты сарғайтып жібермейді. Нан 100 теңге болса, қалған заттардың бәрін қосқанда пакеті 150 теңгеден шығады. Өзіндік құны ма? Пакеттің біреу қанша болады? Құрт бұл қосымша табыс деп отырсыңдар да. Құртқа қашан кірдіңдер? Қанша теңге өзіндік құны бұның? Бұның өзіндік құны 60 теңге. Сатасыңдар магазиндерге 150 теңге сатамыз. Біз бір адамға сатамыз, олар қарай өз алып кетеді. Күні қанша сатасыңдар? Күніне емес, айына тонна кетіп отыр ғой бізде. Тауық етінен жасалған. Ол былай брендирует етіп, упаковать етілмеген. Енді ол өз-өзімізге конкуренция жасау үшін. Наурыз, мейрам болған кезде площадьқа барып сатуға болады да. Жай әшейін бір сағатта 100-200 сатып бересіз ғой. Күніне неше штук шығара аласыңдар қазір? Аппарат оборудование керек пе? Жоқ, қол күші ғой негізі астынан. Жалпы үйренем деген адамға енді айтып отырық қой. 1 300 000-ге, 1 000 000-ға, 150 000-ға формалар ұстап, матрица ұстап және де 100 000 штуктап тапсырыс берудің қажеті жоқ дұрыс па? Иә, дұрыс. Қанша теңге үйретесіңдер? 2 000 000 теңгемен бастайтын кәсіпті үй жағдайында 250 000 теңгемен бастаңыз және сол кәсіпті бастау арқылы мына құрт салатын сіздерге бонус ретінде сыйлық қалыңыз. Бүгін біз Қызылорда облысы Шиелі ауданы, жалпы Шиелі қаласына келіп отырмыз үй жағдайында бастайтын өндірісті кәсіпті түсіруге. Бұл құрт қосымша табыс көзі болса, негізгі табыс көзі бұл жерде мына сэндвич саласы. Бұл сэндвич саласы бастағанға өздеріңіз де білесіздер, YouTube каналға түсіргенбіз. Көп қаражат керек емес, бірақ бұл жігіттердің үлкен ақшамен, үлкен шығынмен бастаған себебі артықшылық пен ерекшелігі болсын деп. Түсінде, дәмінде және де бұның нанында енді рет дәмі өте керемет, бірақ наны да өте жақсы деп айтсақ болады. Мысалы қарасаңыздар, мына нан басатын болсақ, нан өзі қайта қалпына келеді. Одан кейін бұл нанның артықшылығы 3-4 күнге дейін өзінің сапасын, ішінде тұрған майонезін бәрін жаңа жаққандай қылып сақтап тұрады. Бүгінгі біздің кейіпкерлеріміз тура осы сэндвичтен. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Қанша таратасыңдар? Күніне 1000. Қазір бастағандарыңа қанша уақыт болды? Күзде 2 жыл болды. Есімің? Есімім Олжас. Жасың? Жасым 30-да. Кәсіпте жүргеніңе? Негізі өзім жарнама агенттігім бар. Бұл досым екеуміз. Қанша жыл болды кәсіпте? 16 жыл болды. Сэндвичке кіргендерге 1 жыл болды ма? 2 жыл болды, күзде Құдай қаласа, иә. Идея қайдан келді? Идея досымыз екеуміз заправкілерден жегенбіз. Мына Астана жақта, Қостанай жақта сол кезде көрдім, осылай упаковать етіп сатқанын ше. Өзім алдым да, анандайлар тұрды кәдімгідей орай салған қолдан. Стричпен? Иә. Сосын мынаны алып жегім келді да, өйткені мынау сенімді көрінді да. Таза. Иә, дәмі де таза шықты соны. Сол осындай істейік деп бастадық досымыз екеуміз. Негізі сэндвич саласын бастағанға 1 000 000, 2 000 000 ақша керек емес, оны өзің де білесің. Иә. Бірақ енді сендер 2 000 000, мына жаққа 1 300 000, мына жаққа 1 300 000, жалпы 2 600 000 ақша салып жібердіңдер. Иә, иә. Бұл қайда кеткен ақша? Бұл ең алғашында мынандай упаковканы, брендированиені бұл кісілер жасаған кезде 1 000 000 теңгеден бастап заказ қабылдайды. Бір 10 000 теңге, 20 000 теңге, 500 000 қабылдамайды. Одан кейін арада екі түсті пайдаланғанбыз, оранжевый, сосын ақ. Бұл бір түске 150 000 теңгені алады қазір. Жалпы қымбаттады, иә. Производство ба, өндіріс орнына заказ тапсырыс бердіңдер? Иә, тапсырыс. Бір бергенде неше штук беру керек? 1 000 000 теңгеге заказ беру керек. 1 000 000-ға неше штук келеді? 100 000 штук келеді бізге. 100 000 штук келеді. Қанша күнде жасап береді? Бір апта 10 күнде дайындап береді ғой бізге ше. Алдын ала айтып отырамыз. Қысқасы, өзің осы сэндвичті таңдаған кезде мына сыртына қарап таңдадың ғой? Сыртына қарап таңдадым, иә. Енді қазір сыртына қарап таңдадың да, сыртына қарап осы кәсіпті бастадың. Yeah. 1 300 000-ге тапсырыс бердің 1 жыл бұрын. Yeah, yeah. Енді осы сыртына орағаннан кейін халық қалай қарсы алды мынаны? Сыртын бағалады ма? Біз сыртынсыз бастадық бірінші ше. Аха. Ол қатты ондай не болмады да. Кәдімгі қағазбен шығарып, өзіміздің енді этикетке қолда тұрған аяқтан шығаратын. Домалақ кәдімгідей шығардық ше. Ол қатты болмады, ол бірақ 300 сондай саттық басында ше. Күніне? Иә, иә, басында. Жаңа мектебі бар, несі бар. Қазір енді Жаңаурғанда 25 магазин, Шиелде 40 магазин, 1000 сатып отырдық. Күніне? Жаңаурғанға 350, қалғаны Шиелге кетіп отыр. Аха, одан кейін қазір нанда артықшылық бар дедік та. Ол қарапайым нанды қолдана берсеңдер не болар еді? Басында біз қарапайым мынау нанның өзі 100 теңгеден тұрады. Бұл Ресей елінен келетін нан. Басында біз осыдан арзан түседі, пекарнадан соны алып көрдік. Оны салған кезде майонездің жаңағы су шығып, сары су шығып кетеді да. Майонез соус қой енді, соус. Ашып көрдік бола ма біреу? Иә, ашып көріңіздер. Осылай ашылады заводской өзі. Артықшылығы неде дейсің? Артықшылығы бұның мына майонезді жаңа сепкендей болады. 4 сағаттан кейін ертеңде де ше, майонез жаңа сепкендей, мына соус қой. Исі де әдемі шықты. Иә. Майонез ғана емес, ішінде өзіміз білетін соус бар. Ертең алған кісілерге көрсете аламыз Құдай қаласа. Және де ол жаңағы соусты сарғайтып жібермейді. Жаңа мысалға анау майонез тұрғаннан кейін өзі сарғайып сөйтеді ғой. А бұл нанның бір қасиеті сондай. Сосын бір тәтті дәм бар да, е тәтті емес, сен не емес та. Сосын бүйтіп мыжығаннан кейін қайтадан қалпына келеді да. Бұны Ресейден қалай таптыңдар енді? Неге Ресейден алып бастыңдар? Ізденіс арқылы. Қызылордада мүлде жоқ па екен? Ресейден Шымкентке келеді, Шымкенттен Қызылордада дистрибьютор бар осының.
Нанның дистрибьютор. Иә, нанның дистрибьютор. Сэндвичке арналған ба? Иә, сэндвичке. Тек осыны сатады. Газельмен доставка жасап береді. Бізге алған кезде газельдетіп алып қоямыз. Бір алғанда қанша алып қоясыңдар? Бір алған кезде 5000 6000 аламыз. 6000 бір аптаға кетеді ғой. 5 күнге дайындаймыз. Воскресенье бізде демалыс. Енді біз 7-8 адам жұмыс істейді, доставка жасайтын. Нан 100 теңге болса, қалған заттардың бәрін қосқанда пакеттің 250 теңгеден шығады. Өзіндік құны ма? Иә. Пакеттің біреу қанша болады? Пакеттің біреу 18 теңгеден келіп отыр бізге. Негізі қазір заказ берсе 20 теңгеден болып кетті да, біз енді 2 жыл бұрын бастап қойдық қой, біздің қалып бәрі дайын. Әлі 18 теңгеден алып отырық қой. Аха. Миллионға жаңағы қанша штук тапсырып жүр? 100 мың, 100 мың штук. Тапсырып бердіңдер, одан ары жағында 300 мың қайда кетті? 300 мың теңге мынау 2 түске, 1 түске, мынаны басу үшін 500 болса, әрқайсысына 150 мың теңгеден береміз. Ақ пен қызылға екі матрица салғанына берді ғой. Иә, екі қалып жасайды, соған 300 мың теңге бердік. Қазір ол да қымбаттады бағасы. Иә, сол үшін 1.3 миллион бердік. Солай бастадық. Аха, енді құрт бұл қосымша табыс деп отырсыңдар да? Иә, иә. Құртқа қашан кірдіңдер? Құртқа бір 6-шы ай болды. Бұны да осылай жасадық. Бұның енді пакеті сәл қымбаттау, 20 теңгеден. Бұл жерде 3 түс пайдаландық. Пакет сәл қатты болғаннан кейін сосын бұның несі басқашалау. Сапасы ма? Иә, қаттылау анадан қарағанда ше. Енді сэндвич таратып жүрдіңдер, неге құртқа кетіп қалдыңдар? Сұраныс бар екенін көрдік. Ақша бар екенін. Иә, құртта. Қанша теңге өзіндік құны бұның? Бұның өзіндік құны 60 теңге. Сатасыңдар? Магазиндерге 150 теңге сатамыз. 90 теңге пайда қаламын? Иә, иә. Сэндвич тағдай пайда қаламын бұдан да? Иә, сэндвич тағдай. Аз болса да, мысалы, 60 грамм ғой. Магазинде 70 теңге сондай сатамыз. Өтуі қалай? Біз сатпаймыз бұны. Біз бір адамға сатамыз, ол ары қарай өзі алып кетеді ғой. Өтуі қалай, өтуі? Өтуі жақсы. Күніне қанша сатасыңдар? Күніне емес, айына тонна кетіп отыр ғой бізде. Тонна? Иә, біз мынаны күн өзіміз аралап сатамыз, өзіміздің балдар аралап сатады. Ал бұны біз оптовик жігіт бар, соған береміз. Өйтіп жасап ше. Тоннасымен береміз. Ол кісі өзі сатады да, бізге өз ақшасын береді. Қанша еді нақты цифрымен айтсаң? Тонна не істедік? Тонна айына өз бұдан жаңағыдай бізден 60 жаңағыдай 60 теңгеден шығыны кетіп тұрса, арғы 150 теңгеден сатамыз. Енді сол тонна айына таза бұл 900 мың миллион теңге көлемінде пайда келіп отыр. Ал кеп бере алады? Иә, бұл сосын надан қарағанда бұл тұра береді ғой. Ұзақ мерзім. Иә, бұл капризный емес мынау сияқты. Құртты естідік енді, сэндвичтан қанша қалады күніне? Күніне мынадан 100 мың теңге пайда қалады, бірақ енді таза. Шындап алып тастағанда? 60-65 мың. Яғни тарататын жігіттердікін бәрін берген кезде 65 мың теңге күніне қалады. Цехта қыздар бар. Енді бұны енді таратқан кезде қайтуы қанша? Возврат бола ма? Возвратпен бірге аламыз иә. Возврат қатты көп болмайды. Қанша енді отырсыз? Возврат енді 20 сондай болады, 1000-нан ше. Иә. Бірақ біз возврат бар деп келіскенбіз ғой магазиндермен. Сол үшін бізден алады да олар ше, қорықпай ше. Бірақ енді магазин шама шарқына қараймыз да, мына көп кішкентай дүкендерге үлкен тастап кетпейміз. Супермаркеттер бар, басқасы бар, өзі алып жүрген. Сосын мектеп уақытысында 1400-ге дейін кетеді біздің күніне. Иә, мектеп уақытысында. Мектептің айналасындағы дүкендер бар. Тек жаңағы колбасамен сатасыңдар ма? Колбаса сырмен, иә. Сосын соустың ішінде бір қоспа бар. Жоқ, тек колбасаның түрі ғана ма, бір ақ түрін сатасыңдар ма? Иә. Куриный бар, тауық етінен жасалған. Ол былай брендировать етіп, упаковать етілмеген. Енді ол өз өзімізге конкуренция жасау үшін. Ол да бар, ол наны бәрі осындай, бірақ сырты былай жасалмаған да, ол тауық етімен. Оны келген кісілерге көрсетеміз, бірақ енді нараға қойған жоқпыз. Нанның қасында енді ол өте түрі мынандай әдемі емес, бірақ сонда да түріміз басын деп. Иә, түріміз басын деп. Ол тауықпен ол сендер өздерің конкуренция жасап, бөлек ашып қойдыңдар. Иә, бірақ наны мынандай да. Наны осындай, бірақ сырты кәдімгідей какаобойынша стричпен істелген. Ол жерде қанша болып отыр таратылу? Оны бастағанымызға бір 2 ай болды. Оны где-то күніне бір 40-50-ден таратып отыр. Пока енді нан үлкен-үлкен магазиндерде, супермаркеттерде қасында жүр да. Ауқымды-ауқымды. Супермаркеттерге кіру оңай ма, қиын ба? Бізде мынау ең алғашқы неғылған кездегі пакеттер қазір бізде мынандай немен келіп отыр. Штрих-кодпен ше. Штрих-кодыңыз болса супермаркеттерге кіресіз. Енді бізде шелмен жауырғанда проблема жоқ. Өйткені былай енді жақсы алады. Өзі танылып қалды да. Конкуренттер бар ма негізі жасап отқан? Конкуренттер жаңағы беляши, пиряжки сондай ғой, самса ғой біздің енді. Бұндай шелге алғаш рет кірді ғой. Оған дейін жаңағыдай стричтер. Иә, компьютерный клуб нелерде сондай да тұрады. Өздері істейді оны компьютерный клубтар негелер. Енді мына біздікілерде сондай компьютерный клубтар не боламыз. Арасында мынау Наурыз, мейрам болған кезде площадьқа апарып сатуға болады да. Сатасыңдар ма? Иә, соны 200 жаяшын кетіп қалады. Күніне ма? Жоқ, сол машинаның багажына асып сатып жіберсеңіз, көкпарға апарып сатсаңыз болады. Жаңағы площадьта концерт болған кезде, футбол болған кезде стадионда ше, ауданаралық сол кезде сатсаңыз, жаяшын бір сағатта 100-200 сатып жібересіз. Так, мынау тауық етінен. Иә, бұл шиелі сэндвичі. Пакеті, бұныкі арзан шығар енді пакеті? Бұныкі арзан, мынау кәдімгідей.
Қанша теңге тұрады пакет? 6 теңгелік пакет тұр ғой. Мынау енді өзіміздің қолдан шығатын қағаз. Бұны қанша теңге болды өзіңнің қолың? Бұл тегін ғой, енді реклама агенция өзімде бар, алдында видео түсірдім ғой. Екеуінің дәмі, бірақ дәмі жақсы шығар мынандай. Иә, бұның іші жаңа мынада колбаса ғой, кәдімгі етпенше, бұда тауық етімен жасалған. Колбаса. Наны барлығы бірдей, соусы барлығы, бірақ енді мынау анадан қарағанда неде конкуренция ғой өздерінде. Қазір жігіттер өздеріне конкурент қып, иесі өздері екен айтпай, бөлек компания ашып, осы шелде өздеріне конкурент жасап, эконом сегментке кіргенсіңдер ғой, мынау арзанырақ, мынау қымбатырақ дейсің. Иә, сәл қымбат. Мынау мысалға 280, 300-ден сатылатын магазин, мынау 350-ден сатылады. Енді мына екеуі бірге тұрса, қайсын жейді екен? Мынаны аламыз ғой. Мынау өте сен мынаны қараңыз уже мынау не болып көрінеді. Мынаны да жаңағыдай стрич пакетпен орап қойған да бар ғой кәдімгі қолмен ше. Хотя бы мынаны аузынандаймен жапса. Күніне неше шығара аласыңдар қазір? Күніне 1500-ға дейін ғой, ең көп күштерің жететін ба? Аппарат оборудование керек па? Жоқ, қол күші ғой негізі асылы. Аппарат тек мынаны аузын жабуға керек қой. Мынаны аузын жабуға. Енді әңгіменің тоқтатеріне қарай керек. Жалпы үйренем деген адамға енді айтып отырық қой. 1 300 000-ге, 1 000 000-ға, 150 000-ға. Формалар ұстап, матрица ұстап және де 100 000 штуктап тапсырыс берудің қажеті жоқ, дұрыс па? Иә, дұрыс. Қанша теңгеге үйретесіңдер? 250 000-ға үйретеміз. Не кіреді 250 000-ға? 250 000-ға мынандай этикетка упаковкадан 3 000 штук береміз. Сосын мынаның соусы бар, соусының бабын келтіріп қалай жасау керектігін көрсетеміз. Одан кейін мына нанның ең асылы, басқа мен қалаларда барған кезде жеп көремін осындай ше. Мына нанды, наны мындай емес те, кәдімгі базардағы нан сияқты, сырты осындай болғанмен мына несі да майонездің сарғайып суы шығып тұрады да одан ше. А мынада ондай болмайды. 5 сағаттан кейін де ертесіне де майонезіңіз қазір секпен сияқты болып тұрады. Осы нанның контактісін береміз ғой. Өзіміз зорға деген тапқанбыз. Түсінікті болды. Мынадан 3 000 штук бересіңдер, одан кейін ары қарай ол 3 000 штук өтсе, олар ары қарай 100 000-ап тапсырыс беру керек па, әлде сендерден ала бере ма? Бізден ала береді. 1 000 000 теңге тапсырыс бермейді. Мынаның штугын 18 теңгеден бізден ала бересіздер. Біз ана жақтан 18 теңгеден аламыз. Сол баға. Сіз теңге қоспай, теңге қоспай. Иә. Қазір 20 теңге болып кетті, бірақ біз енді 2 жыл бойы алып тұрғаннан кейін оларға хабарласып өздері көз жеткізсе болады ғой адамдар. Иә, көз жеткізсе олар телефон алмайды. Енді 250 000-ның телефонды алмайды. Сөйлеспейді ғой кісілер. Иә, иә. Енді мынаушы 250 000 ішіне кіре ма құрт? Иә, иә, 250 000 ішінде кіреді. Негізі біз пельмен жасаймыз. Оны көрсеткен жоқпыз негізі, бірақ құртты бонус ретінде пельмен жіберіп отыр. Пельмен ол да бар, ол брендированный емес та, ол ауданның ішінде кішігірім. Егер ойы бар кісі көрсетуге дайынбыз ондықтан. Иә. Мына жерде құрттың несінен бересіңдер ма? 250 000 теңгенің ішінде? Иә, иә, құрттың упаковкасынан береміз. Қанша? Одан 500 упаковка береміз, өйткені бұл бонус ретінде кіріп отқан, мынандай упаковкадан 500 береміз. Сосын бұны да қалай жасалу керектігін, қайдан алу керектігін барлығын. Өздерің жасайсыңдар ма, сатып аласыңдар ма? Сатып ала саламыз. Қаншадан сатып аласыңдар? Енді ол баға айтылмайды. Өте арзан. Сосын дәмі бөлек бұның. Дәмін көрдім, дәмі өте жақсы. Дәмі, иә. Таза қолдың құрты сияқты. Бірақ енді бағасын айтуға болады. Ертең алған кісілерге нақты айтып көрсетіп бере аламыз. Қай жерден аламыз? Өйткені бұны істеп үлкен не алған тиімсіз да бізге. Ондай сұрақ. Неге үйретемін деп шешім қабылдадыңдар? Маған дейін үйреттіңдер ме әлде адамдарға? Енді бізге ешқандай YouTube, Instagram-сыз осының алдын Қызылордаға осының екі несін саттық, франшизасын. Қызылорданың өзінде екеу істеп жатыр. Иә, қаланың ішінде. Одан кейін ары қарай Қазалыдан бір жігіт алып істеп жатыр. Енді Жаңақорғаннан қызығушылық танытып жатыр. Жалпы сұраныс болып жатыр. Сұраныс болып жатыр. Неге сатпасқа деді? Неге қызығып жатыр сонда? Бәрі упаковкаға, сыртқа несіне қызығып жатыр? Упаковка мен нан ғой. Өзіңіз үйде көріңіз, майонезді нанға жағып қойыңыз, үйдегі нанға ше. Сосын 5 сағаттан кейін көрсеңіз, майонезіңіз сап-сары болып тұрады. Одан кейін сұрты қанша дегенмен бір сапалы, таза бір екенін көрсетті негізі, тура осылай тұрғаны. Білмеймін, бір заводской болып көрінеді ма, қалай көрінеді? Иә. Сондай бірдеңке болып көрінеді. Үлкен бір фирмада станокпен істеген сияқты болып көрінеді ғой. Негізі қол жұмыс барлығы. Қай жерде жасайсыңдар, дайындайсыңдар? Өзіміздің кішігірім цех бар, үлкен емес енді. Қанша квадрат? Бір 40 квадрат. Астында тұрған ба жаңа? Иә, астында тұрған цех. 30-ау деймін, анау 40 емес. 30-40 жоқ, ана жақта тағы бір үй жақта бар. Ол жақта нелер тұрады? Майонездер салқындауда. Қанша адам жұмыс істейді? Шелекпен. Бізде қазір 5 адам ғой. Доставкада бар, Жаңақорғанда 2 жігіт бар, осы жақта 2 жігіт бар. Одан істейтін қыздары бар. Олар сменмен істейді да. Бүгін шықса, одан ертең басқан. Сосын азанда ерте күн салқын уақытта істеп тастайды мынаны. Енді неге дүкенмен жұмыстың артықшылығын айтып кете аласың ба? Неге дүкенмен жұмыс істеу керек? Енді бұл маркетинг талап етіле ма? Маркетинг жоқ. Дүкеннің сөресіне осылай қойсаңыз, Instagram немен жүргізсе деп тұрсыз ғой жаңағы. Жоқ.
Сол дүкенмен жұмыс істеудің артықшылығы қандай болып тұр енді? Қандай плюстары бар екен? Дүкенде основном бұл ше, дүкенде азанға уақытта өтеді ғой. Өзі азанда барлығы завтрак ішпеген адамдар осындайдан алады. Сосын лаж болса, жаңағы мемлекеттік мекемелердің қасындағы дүкен, мектептер, колледждер, компьютерлік клубтар, колледждер. Бізде енді мектеп кезде 1500 сатамыз ғой, 1400, 1500, 1350, ал қазір 1000 сатып тұр. Қанша уақытта таратасыңдар? Азанда ерте таратып тастаймыз ғой, 7 сағатта. Сағат 9-ға дейін таратып тастаймыз. Пробка жоқ қой сендерде? Иә, пробка жоқ. Енді Қазақстанда тек Алматы мен Астана, Шымкентте ғана отыр, қалған қалаларда аса үлкен пробкалар, кептелістер жоқ. Қысқасы басқа қосып айтарың бар ма? Алып қосарым жоқ. Алам деген кісілер байланыссаңыздар болады. Төмендегі нөмірге бүкіл сұрақтарыңызға жауап береміз. Құдай қаласа. Енді 250 мың теңге өз бағасына тұрады. Себебі мен ананы заводтың нөмірін де бере алады, бірақ олар телефонға жауап бермейді дейді. Енді жауап беру жазу өз бұл жігіттер 2 жыл, 1 жыл ма, 2 жыл ма? Барып сөйлестік қой біз. Барып сөйлесіп 1 жылдай тапсырыс беріп жүріп, абырой жинаған. Қазір алсаңыздар 20 теңгеден береді, бірақ бұл жігіттерге 18 теңгеден береді. Тұр өз бағасына сіздерге беруге дайын. Тауықпен де, колбасамен де, құрттыкін де, құрттың сыртынан да барлығын береді, поставщиктерін береді, нанды береді. Ал өзіңіз үй жағыңызда бастап істесеңіздер болады. Номер төбінде. Одан соңғы сұрақ, бір қалада неше адамға бересіңдер? Қаланың үлкендігіне байланысты. Қазір Қызылорда қаласының өзінде 2 адам жұмыс істеп жатыр. Бірақ арасында бізде 200-ден поставка жасап қаламыз арасында Қызылордаға ше. Кейде олар андай не болып қалады, кейде демалып қала ма, бір жағдайлар болып қалған кезде бізде арасында Қызылорда 200 сататын кез болады. Енді қаланың үлкендігіне байланысты негізі біреу деп пландап отырмыз. Ал егер енді үлкен андай қалалар болатын болса, Шымкент деген сияқты, ол жерге 200 сатсақ та өз-өзіне алады. Қысқасы, номер төменде хабарласыңыздар, орындар саны шектеулі. Видеоны аса лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Енді цехті көрсетпей ақ қояйық, ол жерде ешқандай оборудование жұмыс істеп жатқан жоқ. Бәрі қолмен істелгеннен кейін үй жағдайында әрқайсыңыз басталасыздар. Артықшылығы жалпы немен артық болып тұрған көрген шығарсыздар, көрсете алдық деп ойлаймын. Сау болыңыздар. Сіздермен болған Ұлан Құрманғалиев, Сағат Қандап канал. Жақсы рахмет жігіттер.